елімізде ауыл шаруашылық өнімдерін терең өңдеу бойынша қытайлық компаниямен келісім жасалады премьер министр фу фэнг групп басшысы лю со кездесуде жаңа жобаны талқылады инвестор қазақстанда крахмалды қант өндіру және амин қышқылдарын ашыту зауыттарын сондай ақ көмір жылу электр станциясы мен ағынды суларды тазарту станциясын қамтитын жүгеріні терең өңдеуге арналған өнеркәсіптік парк құруды ұсынып отыр инвестиция көлемі шамамен 300-350 миллион доллар шамас Оның аясында мың жұмыс орнын ашу жоспарланған жоба агроөнеркәсіптік секторда қосымша құн құруды және озық технологиялар еңгізудің жарқын үлгісі болмақ үкімет тарапынан қажетті қолдау көрсетіледі деді ол бектенов премьер министр ауыл шаруашылығы өнеркәсіп және құрылыс министрліктеріне шетелдік компаниямен инвестициялық келісімді жедел әрі тез дайындауды тапсырды жүгеріні терең өңдеу зауыты және көмір химиясының бағыты екі жобаны да бірнеше кезеңмен жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз бірінші кезеңде 1 миллион тонна жүгеріні және жеті жүз тонна көмір химия өнімін өндіреміз бұл тек бірінші кезеңдегі жоспарымыз әрі қарай екі бағыт бойынша өндіріс көлемін арттырамыз